Сәлем, көрермендерім. Шайды сөк салып қалай демдеуге болатынын өз әдісімді сіздерге көрсетейін деп отырмын. Бұны жаңа босанған келіншектерге дайындап ішсе өте пайдалы. Мына қайнап тұрған сүтке 2 ас қасық жуылған сөкті саламыз, қайнатамыз 5 минуттай, және осындай қоюланғанға шейін қайнатып аламыз. Пәрнегімізге 2 шай қасық шай саламыз. Қою шай болады бұл. 2 шай қасық. Және қайнап тұрған жаңағы дайын болған сөгімізді осы пәрнекке саламыз. Үстінен ыстықтай саласыздар. Және осының үстінен қайнап тұрған суымызды құямыз. Бұл енді 1-2 минуттай шамалы тұру керек. Салған шайымыз шығу керек. Содан кейін дайын болған шайымызды осындай набатпен, кесеге набатты саламыз да, дайын болған қою шайымызды құйып ішеміз. Міне қып-қызыл қою шай болды. Көрермендерім, осы әдісті пайдаланыңыздар. Көріскенше сау болыңыздар.